Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kale aleyhi salatu ve selam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Mâ mele'e ademiyun vi'a'en şarra min batnih. Bihasab ibni Adem ukulatin yuqimna sulbe. Fe in kâne zâlike la mehalete. Fesulusun li ta'amihi. وَثُلُسُنْ لِشَرَابِهِ وَثُلُسُنْ لِنَفْسِهِ Кіші өз қырсағынан да нашарақ сауыт тұтырмаған. Әдем баласына аның арқасын турайтырлық бірнеше кесек азық та жете. Әгер аңа ашарға тұр келсе, аш қазанның үштен бірін ашау үшін, үштен бірін су үшін, үштен бірін хава үшін болсын. Нешік аңғарған мұн? Пиғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Адам баласы тутырған иң нашар сауыт оланың ашқазаны. Шындықта адам баласына өзін, яғни арқасын тура тұтыру үшін, яғни яшау, еру, тұру үшін бар тек бірнеше кесек ризық жете. Керек түгіл ашқазан тутырға. Бар тек бірнеше кесек ризық жете. Һәм шуңа күрә пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінің екінші шартында айтты: Әгер аңа ашарға тұры кетсе, дей, ашаса әгер ашағанда, ол дей, өзінің ашқазанын үштен бірін ризық білен тұтырсын, үштен бірін су білен тұтырсын, үштен бірін хауа білен қалдырсын, яғни бұш қалдырсын. Аңадыңыз ма? Қызғанышқа қаршы бүгінгі күнде ашау, ол біздің зағифлігіміз. Әгер біз бүгін қарасақ өзімізге, әйліне тіреуімізге, Біз ашыйбыз да ашыйбыз. Әйтерсен, тұрмыш мақсаты ол ашау. Енді бүгін кішінің ауызы бұзылып өтті, несі ашарға білмей. Ерте білем бір түрлі ризық, күндіз екінші түрлі ризық, аннары үшінші түрлі, кешілен дүртінші түрлі, хамжықлағынан бешінші түрлі ризық. Ертеге башқа түрлі, бір сүгінге башқа түрлі. Енді кіші екі тапқыр бір ризық ашы алмай. Хәм ашығанда ол ашқазаны тулғанша ашы. Яғни аның ризығы енді ризығы кірмей баштағаш қана ол тоқтай ашауынан. Әлбетте бұл дұрыс түгел. Адам баласына ашарға керек түгел. Аңа өзінің яшайышын тұту, яғни өзін тұту үшін, ғұмырын тұту үшін, яғни аңа яшар үшін бар бірнеше ризық керек. Бірнеше кесек ризық жетеді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Хәм бүгінгі күнде көп ауруларының себебі ол ашау. Көп ауруларының себебі ол ашау. Хәм шулайық ялқаулықтың себебі ол ашау. Сен бүгін оқи алмайсың екен, ятлай алмайсың екен, бәлкі мұның себебі сенің ашауыңдыр. Кіші құрсағын тутырғаннан соң, лықынғанша ашағаннан соң, нешен аның ішлесі келсін, аның ішлерге хәлі жоқ, аның ятасы келе, ұйқысы келе, чүнки аның құрсағы толы. Хәм бүгінгі күнде Кіші ішлі яши қызғанышқа қаршы ашау үшін. Ашау үшін, нендедір ризық қауып қарар үшін, нендедір кибатлы-кибатлы ашханаларға барып, ресторанларға барып, нендедір ризық татып қарар үшін. Өзінің үйлерін, суытқышларын, холодильникларын, башқа базларын ризық білен тұтыр үшін. Міне кішінің яшау мақсаты бұл мүмкінде, қызғанышқа қаршы. Ләкин біздің Аллаһ субхана тағала шуның үшін кетірді ме? Бұдыңаға. Ашар үшін түгел. Уама халатул джинна, уал инса, илле лиябудын. Аллах кішілеріне яратты бар тек Аллахқа ғибадат қылсындар үшін ғана. Ең бірінші мақсаты кішінің Аллахқа ғибадат қылу. Тәухид. Тәухид. Барлық ширктен, теңдешілерден арынып бар тек бір Аллахқа ғибадат қылу. Хәм қалғаны ашау, хәм башқасы. Мынсы ақырғы ширатта. Мен сен керек екен бүгін ашысың керек сен, керек сен бүгін мына оқыр үшін, ғибадат қылыр үшін ашыға. Шуңа жетерлік кен ашының қам ғибадатын қыласың. Тұрмысының мақсаты ашау түгел.